Құрметті президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, біз Қазатомпром ұлттық атом компаниясына қарасты орталық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жүгімен қамтамасыз ету және канализация учаскесінің қарапайым жұмыскерлері болып табыламыз. Біздің сізден басқа көмек сұрайтын ешкімнің болмағандығынан осындай іс-шараға барып отырмыз. Аталып отырған компанияда орталық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде қарапайым жұмыскерлердің заңды құқықтары аяққа тапталып, әкімшілік тарапынан зорлық-зомбылық көрудеміз. Елбасының трансформацияландыру бағдарламасы бойынша 2017 жылы Тау-кен энергосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне көшкеннен бері проблемаларымыз басталып, бүгінгі күнге дейін жалпы ұжымдық қарсылыққа әкеліп отыр. Біз сізден сұрайтынымыз, құрметті президент, біздің жұмыскерлердің құқықтары тапталып отыр. Тау-кен энергосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 19 жылдың 1 февралынан бастап тендерді ұтып ап, келесі алып бізді айлығымызды 50%-те қысқартып заң бұзып отыр. Разрядымызды төмендетті. Разрядымызды төмендетті. Айлығымызды 50%-ке қысқартып тастады. Сол туралы басшылық айтсақ, олар қайда барсаңдар, ояққа барыңдар, білгендерің істеңдер деп отыр. Біз енді амалымыз жоғына сізге осында іс-шараға барып отырмыз. Соған жәрдем беріңізді сұраймыз. Жәрдем беріңізді сұраймыз. Әйтпесе, бұл жерде сыбайлас жемқорлық, өкіметтің миллиондаған қаржысы жымқырылуда. Біздің үндеуімізді, жан айқайымызды ешкім естімейді. Сіз бізге көмектесіңіз. Осындай тексеріс жүргізіп беруіңізді сұраймыз. Басқа органдарға да хабарласып, жазып отырып, ешқандай көмек жоқ. Құрметті президент, елбасы айтып еді, зиянды жерде істейтіндердің үстемдігін беріп, адамның құқықтары тапталмасын деп айтып еді. Оның біреуі орындалмайды. Басқа шарамыз жоқ. Алатын айлығымыз не кредитке жетпейді, не бала шағымызға жетпейді. Көмектесіңіз. Бәріміздің мойнымызда кредиттеріміз бар. Көмектесіңіз сұраймыз. Жаңа алғашқы айтқандай, құрметті президент, 2017 жылдың октябрьінен бастап осы нәрсеге біз өткелілері міне неге келеді. Біздің коллективный договорымыздағы ненің ешқандай сақталмаулығы, құзырлы орынға құзырлы орынға жіберген хатымызға басқаша жауап келіп жатыр. Труда инспекцияларының берген осы мәселе бойынша Түркістан облысының еңбек инспекторы қызметкерлері Нұрмағанбетов пен Баймендиевтің берген шартының несі бізді қанағаттандырып отқан жоқ. Неде ол сіз шындай айтып келген кезде бірінші нені қолдап істеп берді, а екінші жаңағы тарифімізді түсіріп тастағаны, разрядты түсіріп тастағаны ешқандай қолданбаған. Ауызша да қолдау жоқ. Соның бәрін тексеруге жемқорлықтардың несін нағанына двойной бухгалтерия бар екен деп біз ойлаймыз. Сол туралы құзырымызға құзырлы орындарды жіберіп тексертуіңізді сұранамыз. Құрметті президент Қасым-Жомарт Кемелұлы, біздің жан айқайымызды естиді деп ойлаймыз. Өйткені осы трансформация аутсорсинг бағдарламасы бойынша мынау сыбайластыққа жол ашылған сияқты. Жемқорлыққа, сыбайластыққа. Өйткені бізге қатты қысым болып жатыр. Бізге жұмыстан кетіңдер дейді. Бұл айлық ұқсырайды өтепесе жұмыстан кет деп жатыр. А біз кетеміз жарайды. Кетеміз, бізге жұмыс табылады. Бірақ та басқа да адамдар келеді осы жерге. Сонда олардың айлықтары қалай болады? Сол жағынан біз сізден сұрағымыз,
өзіңіздің жаныңыздан құзырлы органдардан бір комиссия составлять етіп орысша айтқанда осы аукционсынке трансформацияға ұшыраған участоктерді тексеруіңізді өтінеміз біз сізден. Рахмет, құрметті президент. Көмегіңіз сұраймыз. Жалпы. Көмек беріңіз. Көмектесіңіз, құрметті президент. Басқа шарамыз жоқ. Біздің баратын жеріміз жоқ. Ол өздері маған несі бізге ешқандай не жүрмейді. Біздің қолымыз ұзын дейді. Насырлаев мырзаның өзіде алып отырып, трансформацияның бәрін бүлдіріп алып, өзі басқа жұмысқа да ауысып кетіп отыр. Банкротствоған объявлять етейін деп отыр. Өзінің компаниясын. Алғаш. Құрметті президент, орталық жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директоры Өмірбеков мырза, Таукен энергосервис жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директоры Насырлаев мырза, Беймарал жауапкершілік шектеулі серіктестігі Нұрсейітов мырза, сол организацияларын тексеру жіберулеріңізді өтінеміз. Әйтпесе жұмыскерлердің бәрі ашынып отыр. Алатын айлығымыз 60 мың. Ол неге жетеді? Не бала шаға жетпейді, не кредитке жетпейді. Қазір өзіңіз білетіндей барлық жерде қымбатшылық, продукт қымбат. Қазатомпромның ұлттық компаниясының төрағасы Пірматов мырза, бірінші орынбасары Ниетбаев мырза бәрін біледі. Бірақ ешқандай нәтиже шығармайды. Комиссия жібереміз деген жауап жоқ. Январдан бері жауап жоқ. Ол кісілерге бәрі бір сықылды. Ол жұмысшыларды ешкім ойламайды басшылардан. Көмектесіңіз. Көмегіңізді сұраймыз. Көмегіңізді сұраймыз.